Орталық Азия өңіріндегі фермерлер әлемнің өзге мемлекеттеріндегі әріптестеріне қарағанда суды бірнеше есе көп пайдаланады. Сондықтан дихандар өмір нәрін үнемдейтін жаңа технологияларға көшу тиіс. Бұл туралы Алматыда өтіп жатқан аймақтағы су ресурстарын басқаруға арналған жиында айтылды. Қазіргі таңда Орталық Азия елдері 8 миллион гектардан астам суармалы жерді игеріп отыр. Оның ішінде 180 мың гектарында тамшылап суару әдісі қолданылады. Мамандардың айтуынша, бұл аз көрсеткіш. Бүгінгі таңда суды тиімді қолданып отырған шаруашылықтардың каталогы жасалып, алдағы уақытта ол тәжірибелер өзге фермерлерге ұсынылады. Егер біз су дағдарысынан шыққымыз келсе, алдымен суға деген тәуелділіктен арылуымыз тиіс. Біздің экономикаларымыз суға өте тәуелді. Ақырында оны азайту қажет. Ол үшін тамшылап суару технологиясын көптеп енгізіп, құрғақшылыққа төзімді дақыл түрлерін егуге көшу керек.